Сәлем достар, бүгінгі сабағымызда біз Python'ды қалай деген енгіземіз және оны қалай деген компьютерімізге жүктейміз, соны көрсетемін. Ондан басқа қай деген IDE деген немесе Python'ды қай жерлерде қолданып болады, оларды сізге қысқаша көрсетіп өтемін. Ең біріншісі біз Python'ның өз деген веб страницасына кетеміз. Ол жерде Downloads деген жері болады. Немесе сіз деген Google'ға Python download деп басқан кезіңізде, іздеткен кезіңізде бұл жерде ең бірінші шыққан download Python дегенімізде өзіне ең соңғы версиясы тұрады. Бұл жерде download Python 3.10.1 деп тұр. Бұл соңғы версиясы. Бірақ деген сіз бұндан басқа да көрінуі мүмкін. Сізде ол уақытта қай версиясы соңғы шыққан болса. Бұны деген сіз деген скачать етіп, ондан кейін қолдана берсеңіздер болады. Скачать еткен кезіңізде сізге бір қазір 27 мегабайттық бір файл деген жүктеліп тұр. Бұл жүктелгенше мен басқа бір нәрсені айтып өтіп кетейін. Егер сізде мысалы Windows 7 немесе Windows XP дегендер бар болса, онда сіз деген бұны скачать етпеген кезде кейде деген жасамай қалады. Онда сіз деген сол Windows 7, Windows XP-лер үшін басқа деген версиялар бар. Сол версияларын қолдануыңызға тура келеді. Ол үшін болса сіз Python мысалы Windows 7 үшін мысалы немесе Python Windows XP деп жазсаңыз, мысалы Python Windows XP деп жазған кезіңізде мысалы Python Release деп шығады. Сол Python Release-ге кірген кезіңізде бұның деген әрбіреуінің мысалы несі жазылып тұр. Қайбіреуі Windows XP-ге болады, қайбіреуі Windows 7-ге болады. Сіз мысалы Windows 7 қолданатын болсаңыз, мынаны таңдауыңыз керек. Windows XP және ондан алдыңғыларға қолданып болмайды дегенге. Себебі мыналар Windows мысалы 3.10, Windows 7-ге және ондан алдыңғыларға қолданып болмайды деп жазылып тұр. Ал сіз Windows XP қолданатын болсаңыз, онда деген өте төменге кетіп, басқа бір версияларны таңдауыңыз керек болады. Жалпы қазір деген баршаңыз деген Windows 7 және 8 қолданатын шығар деп ойлаймын. Бұл онда болса, сіз мынаны таңдасаңыз, қазіргі 3.7.12 дегенді таңдасаңыз, сізге деген жақсы жұмыс жасайды. Біздің енді Python'ымыз мына жерде көргеніңіздей, біз өз компьютерімізге енгізіп алдық. Бұған басқан кезіңізде сізге мынандай бір деген кішкене бет ашылады. Бұл жерде сіздің деген маңызды деген басуыңыз керек жер. Бұл жерде add Python 3.10 to pass деп тұр. Яғни бұны деген сіз деген pass деген жерге қосуыңыз керек. Бұл деген мысалы сіз деген басқа бір нелермен жұмыс жасасқан кезіңізде, мысалы Visual Studio Code-пен жұмыс жасасқан кезіңізде бұл сізге керек болады. Бұны деген птичка қойып, ондан кейін install now-ға басасыз. Қазір менде Python болған үшін мен оны жүктеп отырмаймын. Python'ды жүктеп болғаннан кейін, сіз мына жерге Python деп жазған кезіңізде бірнеше версиясы шығады. Мысалы Python'ның 3.9 мысалы ашып көрген кезіңізде мынандай шығып тұр. Бұл жерге мысалы print деп мысалы жазсаңыз, print мысалы hello деп жазайық. Көргеніңіздей, бұл бізде деген жұмыс жасап тұр. Hello деп шығарады бізде. Бірақ менің сізге ұсынысым, сіз Python'ның IDE IDLE деген версиясын қолдануыңызды ұсынамын. Бұл жерге кірген кезіңізде сізге осындай деген бір кішкене бет шығады. Бұны мысалы сіз дәл манағы сияқты қолдана аласыз. Print hello. Көргеніңіздей жұмыс жасап тұр. Python'ды қолданған кез бізде біз кодтарды деген бұл жерге жазбаймыз. Оның орнына көбінесе біз жаңа бір деген файл создать етеміз. Оның үшін деген ең ұшта файл деген кнопка, ондан кейін new файл дегенге басамыз. Осы жерге біз деген кодтарымызды жазып print hello кодтарымызды жазып баста деген сохранить етіп аламыз. Мысалы, қазірше десктопқа сохранить етейік. Мысалы, 1-2 деп қояйық. Онан кейін бұны деген жасату үшін болса run module дегенге басамыз. Көргеніңіздей hello деп жұмыс жасады. Немесе сіз клавиатурадан F5-қа басқан кезіңізде де бұл жұмыс жасайды. Мына жерде F5-қа бассаңыз, көргеніңіздей тағы бір рет жұмыс жасап тұр. Мен жалпы осы IDLE-ды көп қолданам. Осындай етіп мына жаққа код, мына жақта результатын көріп, өзім деген осы IDLE-ды көп қолданамын. Онан басқа сіз Pythonды қолдану үшін PyCharm деген программаны қолдансаңыз болады. PyCharm деген программа бұл деген өте танымал программа. Программа жалпы IDE деп кетеді. Бұныңмен бірге деген сіз ыңғайлы жасалған. Біз мысалы қазір мына жерде әрбір деген мына жақта результатын көреміз, мына жаққа жазамыз. Мысалы hello, онға мысалы computer science, computer деп маңға басып, мына жақта көргеніңіздей результатын көріп тұрмыз. Бірақ бұл деген сіз деген PyCharm'ды деген скачать еткен кезіңізде болса, сіз деген екеуін бір уақытта көре аласыңыз. Ондан кейін вариаблдарды, модулдарды бір жерде көре аласыңыз. Бұл data science үшін көп қолданылады. Мен универ кезімде өте көп қолданғанмын. Онан басқа болса, Anaconda-ны мен сізге айтып өткім келеді. Anaconda-да дәл деген PyCharm сияқты, бірақ бұл тегін. Бұның деген еш тегін версиясы да көп затқа жұмысқа жарайды. Мен деген именно бұны универдің 4-ші курсында көп қолдандым. Бұл деген data science үшін қатты деген ыңғайлы қолдану үшін бізге көп нәрсе ішінде келеді. Мысалы, Matplotlib, Panda дегендей, Scikit-learn дегендей нәрселердің барлығы ішінде келеді. Ондан басқа жаңа шыққан Jupyter Lab деген бір нәрсе. Алдын біз деген Jupyter Notebook дегенді көп қолданатын едік. Бірақ деген қазір Jupyter Lab деп бір жарым екі жыл бұрын қателеспесем шықты. Бұл деген Jupyter Lab сізде мысалы қай мысалы Google Chrome қолданасыңыз ба, Opera қолданасыңыз ба, соның ішінде сіз деген кодтарды жаза аласыңыз. Және деген сіз һәм код жазып, һәм текст жазып, екеуін бірге жазып білетініңіз, өз-өзіңізге деген есте сақтардай мынандай деген тексттерді жазып білетініңіз бір IDE болып өтіп кетеді. Ондан басқа Spyder деген бар. Spyder деген Anaconda-мен бірге жалпы деген ол да деген жұмыс жасайды. Anaconda сияқты, бірақ деген Spyder деген түрі. Бұны да қолдансаңыз болады. Бұл да data science-та көп қолданылады. Бірақ мен өзім Pythonды Visual Studio Code-тың ішінде қолданамын. Бұл Visual Studio Code-тың ішінде біз деген барлық мысалы C, C++, JavaScript барлығын дегендей бірге қолдана аламыз. Бірақ мен бастаушылар үшін Pythonның дәл өзіне немесе мынандай IDE-лерді қолдануларını ұсынамын. Visual Studio-ны кішкене деген Pythonмен бірге қолдану ең басты бастаған кезіңізде қиын болуы мүмкін. Компьютер жоқ болғандарға немесе деген телефонда деген код жазуым керек дейтін оқушылар бар еді. Ол үшін болса мен деген Replit деген бір сайт бар. Replit деген сайтты ұсынамын. Replit деген сайтымыз, Replit деген сайтымызда сіз деген таблеттің ішінен кіріп, телефонның ішінен кіріп, код жазып, кодты жасата аласыңыз. Негізі iPad'тен, таблеттен немесе телефоннан код жазу ондай көп ұсынылмайды. Неге ол жерде деген көп IDE жоқ, және деген сіздің деген телефоныңызды жайлатып қою мүмкін деп. Бірақ деген сіз деген Replitпен жұмыс жасасқан кезіңізде ол өте оңай. Және деген сіз деген жазып отырған кезіңізде дәл мына IDE-лерді мысалы қателіктер жіберген кезіңізде сізге деген внимание береді. Мына жерде қателік жасадың немесе мына жерде дұрыс код жазбадың дегендей. Бұл жерде де дәл сондай жұмыс жасайды. Бұл да өте ыңғайлы. Сіз деген баста тіркеліп аласыңыз бұл сайтқа. Ондан кейін тіркелгеннен кейін сізге мынандай бір бет шығады. Бұл жерде мысалы ең баста мына плюс белгісіне. Ондан кейін де мына жерге мысалы Python деп өзіңіз таңдайсыңыз. Pythonды жазып, бұл жерге мысалы немен жұмыс жасататын болсаңыз, мысалы problem one деп жазайық. Ең төменде болса create REPL-ға басамыз. Бұл жерде сізге Pythonның версиясы көрсетілген. Мына жерде болса сіздің жазатын жеріңіз. Бұл жерге қай бір кодты жазсаңыз да, print мына сияқты hello деп жазайық. Hello, run-ға басқан кезімізде көріңіздер, мына жақта hello деп шығып тұр. Осыны қолдансаңыз болады. Бірақ деген мен өз деген видеоларымда Pythonның дәл өзін қолданамын. Осындай етіп Pythonның дәл өзін қолданамын. Немесе Visual Studio'да жазғандарымды қолданамын. Оны деген келесі видеоларда көріп аларсыз. Жақсы, сау болыңыздар.